Мен бүгін Батыс Қазақстан облысы Қаратөбе ауданы Қалдығайты ауылының тумасы Сұлукөл селолық округінің Алаша Олжай Нағима Ғабдолқызының апамыздың үйіне қонаққа келіп отырмын. Бестің шайына. Апамыз 39 жыл дүниеге келген екен. Апамыздың жаңағы әңгімесін тыңдайын, қара өлеңдерін тыңдайын деп, осы апамның шаңырағына, дастарханына келіп отқан жайым бар. Нағима апа, бір өлеңдеріңізден айтып берсеңіз, қара өлеңіңізден. Айналайын, қош келдің енді мына біздің кішкентай дастарханымызға. Енді жасымда біразға келіп қалды, қолқалап отыр екенсің. Енді мен осы қазір елдегі айтылып жүрген өлеңнің бәрін білетін боларсың, естіп жүрген боларсың. Айналайын. Мен енді ұмытылып қалған бір өмірде бір жалғыз бала болып, сол жалғыз бала дүниеден өткенде сол кісінің арман туралы біразырақ ұмытылған жерімнен соны айтып қарайын енді. Тауың қайтпасын деп. Рахмет. Ертілеу деген жігіт жалғыз жігіт болған екен. Орынборда оқуға барғанда, сол ертеде доғдыр жоқ қой енді, ауырып, сол құрт ауру дейді ғой енді, өкпе ауру сияқты. Содан елге қайтып келе жатқанда сол кісі туралы шығарған екен, соны мен айтып берейін жеткенше. Қай бесін, мына бесін, ұлы бесін, бесіннің кім біледі ерте кешін. Әлеумет құлақ салып тыңдасаңдар, айтайын ертелеудің әңгімесін аяу. Соқтырған сон алтыннан сандалымай, сыймаған кең тоғайға малдарымай, қайтейін қалған дүния барын айтып, ішінде үкіленген ағнарым аяуын. Атасы ағнарымның қызы лүлек, Алладан алалмадым жаным тілеп, 4 сандық қағаз ақша, 4 түлік мал, жаныма бір күн ара тұрмадың ғой аяуын. Келемін Орынбордан арып ашып, үстінде көк арбаның баудай жасып, осыдан аман есен елге барсам, анашым емер едім қойныңда шабай. Ағнарға қатар-қатар тасартыңыз, аудармай екі жағын басартыңыз, келеді бір жалғызың арып ашып, оң жағын Ақбозүйдің босатыңыз ауай. Аққошқар аймүйізді меңді құлға, Құдайым береді жас сүйген қылға, меңді құл бір жыл туған едік құрдас, көзіңнің қиығын салқан сұлуғаңа. Ішінде көк жылқымның қара тұлпар, астында кекілінің 9 тұмар, мен өлсем ағайынның несі құрар, қан сұлу қарындасым шешем жалар ауай. Ішінде көп қойымның қара азбан, Аллаға тілім тиіп сыра жазбан. Қан сұлу тағы айтар өсиетім, моламды сырлап салдыр қарағайдан ай. Көп қойымның қара азбан, Аллаға тілім тиіп сыра жазбан. Қан сұлу саған айтар өсиетім, кісіні құрметтей көр кәбір қазған ай.